Қазір Ресейдің Екатеринбург қаласында Ресей-Қазақстан аймақаралық ынтымақтастығының 10-шы форумы өтіп жатыр. Оған екел президенттері Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин қатысуда. Мерейтойлық форумға екел президенттерінен бөлек көршілес аймақ басшылары және тиісті ведомстволар мен бірқатар ірі компания жетекшілері жиналды. Форум басталмас бұрын президенттер жеке жүздесті. Екеуара әңгімеде мемлекет басшылары өзара ынтымақтастық жайын талқылады. Бүгін біз 10-шы мерейтойлық форумға келіп отырмыз. Әрине, осы уақыт аралығында көп іс жасалды. Нәтижесінде кедендік одақ құруға база қаланды. Сол арқылы интеграцияның өзге де сатысына өтуге бірігіп атсалысып жатырмыз. Өрлеу бар. Ең бастысы, саудадағы кәсіпкерлер ризашылығын білдіруде. Меніңше, кедендік одақ, бірыңғай экономикалық кеңістік және болашақ еуразиялық экономикалық одақ екі ел әріптестігіне мол мүмкіндіктер ашпақ. Кедендік одақтағы толыққанды жұмыс нәтижесі өзара көрсеткіштерімізді жақсарта түскені рас. Екі ел арасындағы сауда қатынасы, соның ішінде Қазақстаннан Ресейге бағытталған тауар ағымы бұрынғысынан әлдеқайда шапшаң қарқынға ие болды деп айтар едім. Дәстүрлі жиын аясында мемлекет басшылары Қазақстан мен Ресей арасындағы 21-ші ғасырдағы тату көршілік және одақтастық туралы келісім шартын бекітіп, екі елдің шекаралас аймақтары мен іскер топ өкілдері өзара ынтымақтастық жолында жаңа шартқа қол қойыспақ. Бұл туралы толығырақ келесі сағаттарда айтатын боламыз.